Құрметті облыс тұрғындары, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев елге төнген қауіпті халқымыз қайыспай көтере білгенін атап көрсетті. Мәжіліс отырысында үкіметке жаңа экономикалық саясат қалыптастыруды мықтап қолға алуды тапсырды. Күрделенген теңсіздік мәселесіне баса назар аударды. Шешілмеген өзекті проблемалар біздің облыста да аз емес. Олардың қатарында тұрғын үй мен жер учаскелерін бөлу, саяжай тұрғындарының проблемалары, суармалы және жайылымдық жерлердің жетіспеушілігі, жалақының төмендігі, жұмыссыздық деңгейінің өсуі, ауыз су мен электр жарығының тапшылығы, жолдарды жөндеу, табиғи газбен қамту және газға қосылу құнын қолжетімді ету, үш ауысымды және апатты мектептерді жөнге келтіру, интернет желісінің сапасын жақсарту. Ауылдарда мәдени, спорттық нысандардың аздығы және тағы басқа да мәселелерді бүгін айтуға болады. Аудан, қалалардың экономикалық дамуында да алшақтық бар. Мәселен, Алматы қаласының маңындағы аудандар мен Талдықорған өңірін салыстыруға келмейді. Бұл тұрғындардың күнкөріс деңгейінен де айқын байқалады. Бір ғана қарапайым мысал, Илей мен Ақсу аудандарының экономикалық жағдайы жер мен көктей. Мұндай диспропорцияны болдырмауымыз керек. Аймақтар тең дамуы тиіс. Ол үшін барлық аудандар бойынша облыста бірыңғай экономикалық бағдарлама дайындалуда. Басты мақсатымыз кенжелеп қалған өңірлерде индустриалдық аймақтар құру, инвестиция тарту. Жаңа кәсіпорын салу арқылы жұмыс орындарын ашу, шағын және орта бизнестің өрісін кеңейту. Бұл халықтың тұрмыс жағдайын көтеруге, кіріс деңгейін арттыруға ықпал етеді деп өз басым ойлаймын.